Ассаламу алейкум, армысыздар. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қыстың көзі қырауда абайлық кәсіпкерлер үшін жылудың бағасы шарықтап кетті. Үш есеге дейін қымбаттаған тариф құнын табиғи монополияларды реттеу агенттігі бекіткен. ArcelorMittal Теміртау компаниясының басшылығы облыс әкімінің алдында бір жылдық есеп берді. Алдағы уақытта кен комбинаты өнім көлемін бірнеше пайызға арттыруды жоспарлап отыр. Ауа райының күрт бұзылуы халықты төтенше жағдайға ұрындыруда. Облысымыздың солтүстік аймақтарда желдің екпіні бүгінгі күннің өзінде 26 метр секундқа дейін жетті. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Абай қаласының кәсіпкерлері тоқырау алдында тұр. 1 ақпаннан бастап шағын бизнес өкілдері үшін жылу ақысы бірден 192% көтерілген. Ал бюджеттік ұйымдар үшін керісінше 25% төмендеген. Айтуларынша, мұндай тарифті монополияға қарсы агенттік бекітіпті. Бизнесмендер аталмыш мәселе бойынша өткен қоғамдық тыңдалымға шақырту алмағандарына да наразы. Судья надо какой-то ответ получить. Уже можно завтра поехать в этот РМ, взять этот приказ, изучить его и подать в суд. Зачем? Елена Приходько тарифтің жаңа бағасы кәсібіне кері әсер етіп жатқандығын айтады. Бизнесін сақтап қалу үшін сауда ғимаратының жалға берілетін шаршы метр бағасын төмендеткен. Сонда да табыс жоқ дейді кәсіпкер. Себебі осыған дейін жылуға ай сайын 150 мың теңге төлеп келсе, енді оның құны 450 мың болып отыр. Ал сауда орындарының бағасын көтеретін болсам, сұраныс төмендеп тоқырауға ұшырайтынын айтады. Кәсібімнің болашағы қандай болатынын да айта алмаймын дейді кәсіпкер. Баға көтерілсе, кәсібімізден айырылатынымыз сөзсіз. Сауда орындарын жалға алатын сатушылар бір ай тегін тұрады. Олай етпеске амал жоқ. Себебі жаңа тарифтің кесірінен жалға алушылардың қатары азайып жатыр. Қазірдің өзінде менде екінші қабатта бос орындар көп. Мұндай қиыншылық болатынын білгенде мен сауда үйін салдырмасты едім. Осыған дейін бюджеттік мекемелер жылудың 1 гигакалориясы үшін 8 мың теңге төлеп келсе, кәсіпкерлердің төлемі 2 мың теңге болған. Енді бюджет пен кәсіпкерлердің төлемі теңестіріліп, 6 мың теңге көлемінде белгіленді. Абай қаласындағы шағын және орта бизнесі бардың барлығы осындай күйде жүр, өйткені тариф ортақ келісім немесе қоғамдық тыңдалымсыз бекітілген. Ал жылу беретін мекеме өткен жылдың соңында мемлекет меншігіне өтіп, абайлық жылу жолдары жауапкершілігі шектеулі серіктестігі болып өзгерген. Сондықтан жаңа мекеме ретінде монополияға қарсы агенттікке жылу тарифін көтеруге арыз түсіріпті. Олар бірден құптап, тұрғындар үшін тарифті 6%, кәсіпкерлердікін 3%-ге дейін көтерген. Осы 1 февральдан тариф 6%-ға өзгерісті. Ішіндегі дифференциация мен ол енді департамент комитета естественно монополия жасады. Это не наше решение. Бірақ аудандық жылу жүйелері мекемесі мұндай шешімнің неге негізделгенін түсіндіре алған жоқ. Біз бар болғаны орындаушымыз деп ақталды. Онсыз да жағдайлары мәз емес орта және шағын бизнес өкілдері енді прокуратурадан араша сұрап отыр. Прокуратура нам дает ответ. Біз сотқа шағым түсіреміз. Тергеу орындары табиғи монополиялар агенттігімен жылу мекемесінің шешімін заңсыз деп таныған жағдайда ғана біз сот процесін ұта аламыз. Біздің алға қойып отырған алгоритміміз осындай. Келісесіздер ме? Ал жылудың бағасын өздігінен көтерген табиғи монополияларды реттеу агенттігі болса, аталмыш жайт бойынша қандай да бір түсінік беруден бас тартты. Редакция қоңырауымен тілшілердің жіберген ресми сұраныс хатына да жауап бермей үнсіз құтылды. Осылайша шағын және орта бизнес өкілдерінің қалталары қағылуда, кәсіптеріне нәсіп әкеле отырған еңбектері бүгінгі күні алға жүрудің орнына артқа қарай тұралап жатыр. Алдағы уақытта кәсіпкерлер бұл жағдайды прокуратураға жазып шағым түсіреміз деп отыр. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. ArcelorMittal Теміртау компаниясы алдағы жылы өнім көлемін ұлғайтуды көздеп отыр. Бұл облыстық әкімшілікте мекеме өкілдері мен мемлекеттік қызметкерлер бас қосқан жиында белгілі болды. Аймағымыздағы ірі кәсіпорындарының бірі болып саналатын кен комбинаты жетекшілерінің бір жылдық есебі тыңдалып, әлеуметтік және қауіпсіздік мәселелері мен инвестициялық бағдарламаның іске асырылуы талқыланды. Ала жаздай жалақыны қысқартып, жұмысшысын шулатқан ArcelorMittal компаниясының өкілдері жылды жақсы табыспен аяқтап отырмыз дейді. Олар үшін өткен жылдың қорытындысы да ауыз толтырып айтарлықтай. Шойын өнімі 3 миллион 234 мың, ал болат 3 миллион 468 мың тоннаны құраған. Бұл 2014 жылмен салыстырғанда бірнеше пайызға артық. Алайда осымен тоқтап қалуды жөн көрмеген арселарлықтар тіпті алдағы межені белгілеп те қойыпты.
2016 жылы әлемдік нарықта құны өте жоғары тұратын полимерлі жабын өнімінің көлемін 103 тоннаға дейін арттыруды жоспарлап отырмыз. Және мырыш өнімін 658 мың тоннаға дейін жеткізу көзделініп отыр. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 55 мың тоннаға артық. Сондай-ақ компания жетекшілері өндіріс ошағында орын алатын келеңсіз оқиғалар қатарын жасырмады. Әкімшілік тарап пен мекеме өкілдері бас қосқан алқалы жиында нөмір 1-ші металл электрі цехындағы және өндірістегі апат қаупінің жиілік себебі мен әлемдік нарықта болат өнімінің құлдырауы да айтылды. Нөмір 4-ші домна пешін қайта қалпына келтіру жұмыстары үшін ірі қаржылық жобаларды іске асыру мәселелері де сөз болды. Облыс басшысы жұмыстан қысқарғандар санын нақты айтуды сұрады. Қысқарту болады, оны біліп отырмын. Біз жұмыссыз қалған адамдарға арнап бағдарлама жасаймыз. Яғни оларды қайта даярлау, оқыту, жұмысқа орналастыру секілді. Себебі оларға жұмыс істеу керек қой. Сондықтан да сіздерден нақты мәлімет сұраймыз. Аймақ басшысы компанияның барлық жетекшілерін болат өнімін 6 миллион тоннаға дейін жеткізуге шақырды. Сонымен қатар қауіпсіздік жұмыстарында қатаң сақтауды міндеттеді. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды тұрғындары Қарағанды жылу сбыт компаниясының қызмет үшін төлемейміз деп шу шығаруда. Тіпті былтырғы жылы басталған мәселе қазір сотта да қаралып жатыр екен. Ашулы халық ешқандай қызмет көрсетпейтін мекемемен келісімшартқа да отырмағандарын айтады. Тілші тақырыбында толығырақ. Пайдаланған жылудың шығынын есептеп, халыққа түбіртек қана жолдайтын мекеме тұрғындардың берешегі бар деп сотқа арыз жазған. Бірақ көпшілік Қарағанды жылу сбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі түсірген өтінішін жоққа шығаруды талап етеді. Өйткені айтуларынша, компания өкілдерімен қағаз жүзінде келісім шартқа біреуі де отырмапты. Ең қызығы, ай сайын келетін түбіртектегі сомма кеткен жылудың көлемімен сәйкес келмейді дейді. Менің үстімнен 100 мың теңге қарызы бар деп арыз түсірген, маған ешқандай қызмет көрсетпейтін компанияға не үшін ақша төлеуім керекпін? Бұл компанияға түк төлемеймін. Қарағанды жылу сбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне төлемеймін деген тағы 10 шақты адам бар. Барлығы да ақша жинаумен айналысатын компаниядан жылу сапасында өз жауапкершілігіне алуды талап етеді. Егер жылу үшін ақша жинағылар келсе, бізбен ресми түрде келісім шартқа отырсын. Барлық тұрғындармен жиналыс өткізсін, ережелерін түсіндірсін. Былтырғы жылдан бері соттан әділдік іздеген халық жылы қабақ танытатын жан табылмағандарына ашулы. Бүгінгі тыңдалымда жұрт судьяның ауыстыруын сұрады. Өйткені істі жүргізіп жатқан Фемида өкілі Қарағанды жылу сбыт компаниясының тұтынушысы екен. Ал келесі процестің уақыты әлі белгіленбеді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов. 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бізде аздаған жарнамалық үзіліс. Арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Ауа райының күрт бұзылуы халықты төтенше жағдайға ұрындыруда. Облыс аймағында бүгін солтүстік аймақтарда желдің екпіні 26 метр секундқа дейін күшейген. Борай жауған қалың қардың салдарынан автокөліктер шыға алмай тас жолдарда қалып қойды. Төтенше жағдай қызметкерлері техника мен құтқарушыларды жұмылдырып, жолаушыларға көмек көрсетуде. Бүгін облыстың әсіресе солтүстіктегі аудандарында күшті бұрқасын болып 8-10 мм-ге дейін қалың қар жауды. Атлантикадан келген циклон 4 күнге дейін жалғасуы мүмкін. Өңірде ылғал ауа сақталып, сенбі-жексенбі күндері жаңбыр жаууы да ықтимал. Боран соғып, тұман, көктайғақ болу қаупі бар. Келесі аптада сейсенбіден бастап күн ашылады. Демалыс күндері күн райы түнде 2-7 градус, күндіз 2-4 градусқа дейін болады деп күтілуде. 10 ақпаннан бастап ауа райы 5-10 градус аралығында төмендейді. Одан кейін түнде 15-25, күндіз 10-15 градусқа жетуі тиіс. Осы айдағы болжам бойынша бір жылы бір суық ауысып отырады. Айдың аяғында күн суытады. Әлде бұрқасын соғып көктайғақ болуы бұлайда бірнеше рет кездеседі. 4-ші ақпанда кеш қарайған соң Ұлытау Қарагеңгір жолында қар құрсауынан Нива автокөлігі шығарылып, Ұлытау ауданына 4 адам эвакуацияланды. Ал бүгін Теміртау қаласында төтенше жағдайға ұрынған 2 көліктен 8 адам құтқарылды. Осакаровка ауданынан 2 техника мен 5 жолаушы Жезқазған Қорғабай көлік жолында 2 адам мен 1 автокөлік жолдың тазаланған бөлігіне шығарылған. Жолаушылардың арасында зардап шеккендер тіркелмеген. Қазіргі уақытта Қарағанды қаласынан Топар қалаларынан Жезқазған қаласына дейін және Қарағанды қаласынан Балқаш қаласына дейінгі жолдар жабық. Алдағы уақытта авариялық құтқару жұмыстары жасалынып отыратын болады.
Төтеншеліктер алдағы демалыс күндері ауа райының құбылып тұруына байланысты жолға шыққанда абай болуды ескертеді. Жаңабек Нарев, Олжас Қаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алдағы болатын сайлау экономикалық қиыншылықтарға төтеп беруге жол ашады. Парламент мәжілісі мен аймақтардағы мәслихат депутаттарын мерзімінен ерте іріктеуге жас азаматтардың да қатысуы ел әлеуетін арттыруға жағдай жасайды. Экономика ғалымдарының докторы Қуандық Айнабек дәл осындай пікір білдірді. Экономика саласының маманы депутаттыққа ұсынылып отырған жастардың басшылыққа келуі үкімет тарапынан тиімді дейді. Оның сөзінше, сайлауға қатысуға құлық танытушы үміткерлер жаңа жолдар, жаңа идеялармен бөлісіп, мемлекеттің тығырықтан шығар жолдарын айқындап бермек. Мұнымен қоса, оларға артылатын міндет пен жауапкершіліктің зор болатынын алға тартты. Ситуация может очень сильно экономикалық қиыншылықтар күн сана бұлғая беруі мүмкін. Сол себепті елдегі жағдайды жіті бақылауға алу үшін мерзімінен ерте сайлау жүргізу қолға алынып отыр. Бұл олардың тарапынан қойылған өте дұрыс шешім деп ойлаймын. Өзге де жаңалықтар жөнінде, Шахтинск қаласындағы мейрамханалардың біріне қарақшылық шабуыл жасаған азаматтар ұсталды. Былтырғы жылдың 30-шы желтоқсанында белгісіз біреулер көңіл көтеру орнынан 46 миллионнан астам ақшаны қолды еткен болатын. Полицияға түсірілген арыз бойынша бетперде киген күдіктілер мейрамханаға баса көктеп кіріп, 66 жастағы күзетшіні қарумен қорқытқан. Сауық орнының жертөлесінің құлпын сындырып, миллиондаған қаржыны қолды қылып кеткен. Аталған қылмысты ашу бойынша ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлерінің жедел іздестіру шараларынан соң облыстың 3 тұрғыны күдікті ретінде ұсталды. 4-ші ақпан күні Ішкі істер департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы қызметкерлерімен жүргізілген жедел іздестіру шаралары кезінде аталған қылмысқа қатысы бар деген күдікпен Қарағанды облысының 3 тұрғыны анықталып ұсталды. Ұсталған азаматтардан қомақты қаржылар тәркіленді. Қазіргі уақытта олар қылмыстары бойынша мойындау көрсетпе белгілерін беріп, уақытша ұстау изоляторына қамалды, тергеу амалдары жүргізілуде. Қаламызда алғаш рет қайырымдылық бал маскарады өтті. Игілігі мол шараны белсенді студент жастар қолға алған. Сауық кешінен жиналған барлық қаржы асыраушысынан айырылған балаларға үлестіріледі. Шараға барлығы 260 адам қатысты. Жақсылыққа жанықұштар жандардың қайырымдылық кеші мұқтаж адамдарға қол ұшын беру туралы көріністен басталды. 35 шып вальс танго билерінің өнерлерін көрсетіп бақты. Шараны кез келген қала тұрғыны қызықтап көруге мүмкіндік алды. Бал кешіне қатысушыларды осыдан бірнеше ай бұрын әділқазылар іріктеген болатын. Сыннан сүрінбей өткендер бір айға жуық уақыт көлемінде би өнерінің барлық қыр-сырына жаттықты. Қатысушыларға қойылған талап біреу: қыздар көйлек киіп, ер азаматтар смокингте болуы тиіс. Бұл ата-анасының қамқорлығынсыз қалған жетім балаларға қаржылай көмек ретінде көмек көрсету ғой, соған бағытталған. Оған түрткі болған біздің жалпы топ болып жиналып ұйымдастырушылармен бір үлкен бір қайырымдылық қозғалысын бастауға сол түрткі болды. Бал қонақтары кештің үлкен көлемде өткеніне қуанышты. Олар мұнда тек бишілердің ғана емес, балалар оркестрі мен жасөспірімдер хорында тамашалады. Аида Жылқайдарова бұл кеште ән орындауға келіпті. Студент қайырымдылық ісіне бейжай қарамай, асыраушысынан айырылған балаларға кез келген азамат қол ұшын беруге міндетті екендігін айтады. Бұл енді қайырымдылық бал болғандықтан өзімнің үлесімді қосқым келді. Сөйтіп осы балға қатысқым келді өзім. Кештен жиналған қаражат ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға арнайы дайындалған тізім арқылы үлестірілетін болады. Ұйымдастырушылар мұндай игілікті шара алдағы жылдары да жалғасын табады деген үмітте. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында Башқұртстанның таза балы Қарағандыда. Көрмеге қойылған табиғи дәруменді Ивановтардың отбасы әкелген. Тұтынушылар бір келі бал алса, бір келісі тегін беріледі. Әсел өндірушілер шаһарымызда сауда жасауды дәстүрге айналдырып, тұрғындарды сапалы өніммен қамтамасыз етіп келеді. Көрмеге келгендер сапасы жоғары бал түрлерін тамашалап, талғамына сай келетін таңдап алады. Мұнда табиғи дәруменнің 20-дан астам түрі қойылған. Бірнеше бал түрлері аурудың белгісіне сай лайықталған. Сондықтан кез келген сатып алушы аурудың белгісіне орай әсел сатып алады. Атап айтқанда сауда орнынан патша барқыты, талшын, зімбір сияқты алуан түрлі ара өнімін кездестіресіз.
Сіздерді башқұртстандық бал сатып алуға шақырамыз. Мұнда 20-дан астам әселдің түрі бар. Оның ішінде шығыс емшісі, күн гүлі сияқты көптеген ауруларға ем болатын табиғи дәрумендер жетерлік. Ивановтар отбасының омартасындағы аралар табиғат аясындағы алуан жайылымдарда жайылған. Сондықтан осынау балдармен бас, жүйке, бүйрек, ұйқысыздық сияқты бірнеше ауруды емдеуге болады. Көпшілік әселді тұмау тыныс ауруларына жиі пайдаланады. Сондай-ақ жүрек қан тамырлар жүйесіне де қолданады. Башқұрт қаласындағы табиғаттың керемет сыйы тұтынушылар үшін де қолжетімді. Бал алуға келдім. Көп жылдан бері балды қолданамын. Әртүрлісін ұйықтатпайтын жүректің, жөтелдің бәрі көмек береді. Оған ризамын. Әрқашан жиі алып тұрам. Мөттің адамға деген ол өзінің денсаулығына пайдалы. Менің иммунитетім көтереді. Бал көрмесі қаламыздағы мәдениет сарайында ақпанның 10-ына дейін жалғасады. Сатушылар да таңертең 10-нан кешкі 7-ге дейін болады. Қала қонақтары мен тұрғындар табиғи дәруменнің сапалы түрлерін осы уақытта алуға мүмкіндігі мол. Жаңабек Нарыф, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.